Елордада халықаралық бағыттағы ұшақ апатты жағдайда қонды. Жолаушылар аман ба? Әскери бөлімде төтенше жағдай 70-ге жуық сарбаз уланып қалған. Қырғызстанда жоғалып кеткен альпинистердің туыстары шұғыл баспасөз мәслихатын ұйымдастырды. Олар не сұрады және әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын енді халықтың өзі бақылайтын болады. Осы және өзге де жаңалықтардың толық нұсқасын алдағы жарты сағатта армысыздар атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде. Басты жаңалықтар студияда Қайырбек Жайырбекұлы. Қытайдан Елордаға ұшып шыққан ұшақ апатты жағдайда жерге қонды. Әуе кемесінде 234 жолаушы және 7 экипаж мүшесі болған. Оқиға орнына жедел жәрдем және өрт сөндіру қызметі келіп жеткен. Дәл қазір әуежайдан әріптесім Арай Сүгірбай байланысқа шықпақшы. Рахмет, Қайырбек. Я біз қазір Нұрсұлтан қаласындағы әуежайда тұрмыз. Сағат 5-тер шамасында Қытайдан Елордаға бағыт алған Скат әуе компаниясына тиесілі Боинг 757 әуе компаниясы апатты жағдайда жерге қонды. Жалпы айта кетейік, біз осы әуежайға өзге бір тақырыптық түсірілімдерді жасау үшін келген болатынбыз. Сол мезетте бұл жердің қызметкерлері бізді тез арада кетуімізді өтінді. Артынша анықталғандай, бұл жаңағы әуе компанияға тиесілі ұшақтың апатты жағдайда қонатындығы хабарланды. Біз енді сол жерде күттік, тостық, өз көзімізбен көрдік. Яғни апат жағдайда қонат деп хабарланғаннан кейін бұл жерге қателеспесем 7 өрт сөндіру көлігі, сондай-ақ 3-4 жедел жәрдем келіп жетті. Алдын ала жаңа болжам бойынша негіз әуе кемесіне белгісіз зат соғылып, жаңағы дөңгелектің жоғарғы қабатына ілініп кеткен, сол себепті дөңгелек жарылған болатын. Оны бастапқы кезде экипаж мүшелері білмеген, артынша ұшып кеткеннен кейін бұларға хабарланған болатын. Осы Нұрсұлтан қаласына жеткен кезде бұлардың жаңағы қонуға ешқандай қонатындай жағдай апат жағдай екенін білгеннен кейін қаланы 40 минуттай айналып қона алмай жүрген көрінеді. Жалпы біз сол экипажда болған 234 жолаушы болған екен, сондағы жолаушылармен де тілдескен болатынбыз. Әрине, олардың жүздеріне қорқынышты жаңағы жылаған азаматтарды көрдік, солармен сөйлесіп көрдік, жағдайларын білдік, соларға сөз кезегін берейік. Жоқ, хабарланған жоқ. Соңғы кезде тек жарты сағат деді самолет айналып жүрді, я отырылмады. Қорқыныш, енді үлкен рахмет пилоту, стюардессам, бортпроводникам, что они держали, ну, предупредили нас, конечно, в конце и успокоили. Они сами плакали, конечно. Бізге дұрыстап айтты, сосын үйретті, қалай апатты жағдайда отыру керек, соны қайта-қайта жаттығу жасады, сосын отырамыз дегенде бізге бәрін жақсы қолдап жасады, стюардессалар өте мықты. Екі рет Астананы айналды ғой. Сол кезде айтты, енді бізге аварийный жағдай, біздің ғана алдыңғы аяғы жоқ деді. Ненің жаңа айтпақшы? Дөңгелегі жарылып қалды деді. Біз өзіміз ана ұштық қой, неден жаңа санядан сол кезде үлкен не естілді жаңа айтқанда, жарылған несі бар ғой, сол естілді. Вот солай. Жоқ, біз ештеңе қадымбыз. Адамдардың бәрі жақсы ниетті. Біреу айғайлаған жоқ, неткен жоқ. Даже елде тұрмай есті қорқады ғой, біз ешкім қорққан жоқ. Просто сондай қорқып пайда болды, бірақ ешкім неткен жоқ. Просто сол бір Құдайға сеніп отырдық бұл. Летчик рахмет. Аман есен, дөңгелек желі жоқ қой, бірдеңе жоқ. Кешіңіздер, атамекен бизнес телеарнасына жалпы қазіргі жағдайларын айта кетіңізші, жолаушылардың жолаушылары. Бәрі жақсы ма? Ешқандай шағым жоқ па? Жоқ, нормал. Экипаж құрамында 7 қызметкер болған. Жалпы айта кету керек, Скат әуе компаниясында бұл бірінші рет болып тұрған жағдай емес. Соңғы рет осы биыл 3 мамырда осындай жағдай қайталанған болатын. Енді айта кетейік, қазір оқиға орнында министр Роман Скляр, сондай-ақ прокуратура қызметкерлері істі тергеп тексеру амалдарын жүргізіп жатыр. Ал әзірге мендегі бар ақпарат осы.
Жалғастырайық. Павлодар облысындағы Маралды көліне қатысты тағыда дау шықты. Жергілікті тұрғындар мен күзет фирмасының қызметкерлері кезекті рет жанжалдасып, арты төбелеске ұласқан. 5 адам жараланды. Бұл жолға текетіресте тіпті травматикалық қару қолданылған. Шығып кеткен іске қатысты ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев облыстық полиция департаментіндегілерге пәрмен берді. Оқиға орнына жедел жеткен облыстық полиция басшысы тұрғындармен жолығып, мән-жайды анықтауға тырысты. Қазір үш бап бойынша іс қозғалған. Толығырақ келесі сюжетте. 18 августа. Есіңіз кім болады? Задержали с Артемием. Два мешка. Бұл 32 жастағы азаматты қолға түсіріп, оның мотоциклінен екі қап шаян тапқан сәт. Күзет қызметкерлерінің әрекетіне ашуланса керек, ұсталған азамат достарын шақырып, екі тарап арасындағы дау төбелеске ұласқан. 30-ға жуық тұрғынның текетіресін таратуға тіпті арнайы жасақ сарбаздары жұмылдырылған. Жанжалдың шығуына жергілікті тұрғындардың Маралды көлінен балық пен шаян аулауына шектеу қою себеп болған. Осы күні көл инвесторға жалға берілген, маңай қоршалып, тіпті күзет қойылған. Төбелестен зардап шеккендердің бірі жылы бұлақ ауылының тұрғыны Айман Жабайханованың ұлы. Ол жанжалдан кейінгі көліктің кейпін көріп шошып кеткенін айтады. Бейбіт заманда қару қолданғандарды жазаға тартуын сұрайды. Өзім давлением ұстап, кеш ауыққап, жаңа келіп көріп тұрмын осы машинаны. Енді пистолетпен атқаның бәрі көрініп тұр мына жерде. Әнесін, екі дубинкамен соққаны бәрі. Ішім бәрі, міне сымдарым бәрін үсіп кетті баланың. 5 азаматты осындай тыныштық заманда атып саған. Кінәлі болған күнде. Оларды алып барып, заңды түрде жауап алу керек еді. Олар өз кінәдерін біле тұра, оны нетіп үшін, орысша айтқанда скрывать ету үшін, мынандай далаға түсіп кеткен. Төбелеске қатысты шу ішкі істер министріне де жетті. Ерлан Тұрғынбаев журналистерге берген жауабында көл жалға берілген инвесторда шаяндарды аулауға квота бар. Ал тұрғындарда ондай рұқсат қағазы жоқ. Осы тұста тұрмыстық жанжалға әкеп соқты дейді. Күзет фирмасының қызметкерлерінен ұрланған көліктің қайда екені анықталды. Осыған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Іс бақылауда. Бүгіннен бастап жедел тергеу тобы жұмыс істейді. Оқиға орнына менің тапсырмаммен Павлодар облысы полиция департаментінің басшысы мән-жайды анықтауға кетті. Бас полицейдің пәрменінен кейін оқиға орнына Павлодар облысы полиция департаментінің басшысы Амантай Әубәкіров шұғыл жетті. Тергеу барысында күзет қызметкерлеріне тиесілі екі травматикалық қару тәркіленді. Қазір үш бап бойынша тергеу амалдары басталды. Министрдің тапсырмасымен жылы бұлақ ауылының тұрғындарымен жолықтым. Алдағы уақытта кінәлілер анықталып, өз жазасын алады. Қазір өзін өзі басқару, жеке күзет қызметінің өкілеттігін асырап пайдалану, сондай-ақ көлік ұрлау баптары бойынша іс қозғалды. Жергілікті тұрғындармен жолыққан полиция департаментінің басшысы тергеу амалдарының ашық түрде өтетініне сендірді. Қарлығаш Темірбайқызы, Атамекен Бизнес арнасы. Ал Жәйрем кентіндегі шетелдіктермен болған төбелестен 7 адам қамауға алынды. Қарағанды облыстық полиция департаментінің хабарлауынша күдіктілер 22 мен 33 жас аралығындағы азаматтар. Оларға бұзақылық жасады және бөтеннің мүлкін ұрлады деген қос айып тағылған. Еске салсам, Жәйремдегі кен орнындағы шу 13 тамызда тіркелген болатын. 100-ге тарта адам комбинат аумағына басып кіріп, іштегі жұмысшыларды жаппай соққан. Бейресми ақпарат бойынша өндіріс орнында жұмыс істейтін шетелдік азаматтың бірі жергілікті қыздың жалаңаш суретін желіге салған деседі. Содан ауылдың жастары әлгінің сазайын бермекке комбинатқа келген. Бірақ кейін бұл құзырлы орган жоққа шығарып, қақтығыс комбинаттағы жұмысшылардың арасында болған деді. Қатардағы сарбаздар жаппай уланып қалды. Оқыс жайт Алматы облысы Сарыөзек ауылының маңында орналасқан 12-де 740 әскери бөлімшесінде тіркелді. Анықталғанда 70-ге жуық жауынгер ішек таяқшасын жұқтырған. Санитар дәрігерлердің хабарлауынша бөлімнің тамақтану аймағынан түрлі сынамалар алынған. Зерттеулердің нәтижесіне қарағанда асханадағы тағамдардан бірнеше инфекцияның бактериялары табылыпты. Олар адамның ағзасына түскеннен кейін жүрек айну, құсу, дененің қызуы секілді белгілер байқала бастайды екен. Бірақ Кербұлақ аудандық ауруханасының көмегіне жауынгерлердің ешқайсысы жүгінбеген. Олардың қайда және қалай емделгені белгісіз. Әскери бөлімшенің өкілдері бұл жағдайға ешқандай түсіндірме бермей отыр. Адамдарға отравление болған шығар. Соның письмо шыққаннан кейін бесплатно по государственному заказу
Сон біз жасадық. Смыв алдық, судың пробасын алдық. Тамақтан алайық десек, ол тамақ шіліп кеткен. 12-740 әскери бөлімнің асханасына барып, сымыф алдық и су алдық. Суда оң нәтиже көрсеткен жоқ, сымыфтан бактерия группа кишечной палочкой положительный көрсетті. Ақмола облысы Ольгинка ауылындағы Сібір жарасының таралуына қатысты ауыл шаруашылығы министрі түсініктеме берді. Сапархан Омаровтың айтуынша, түйнеме малдан емес топырақтан жұққан. Аталмыш ауылда биылғы сәуір айында жұқпалы ауруға қарсы вакцинация толығымен жүргізіліпті. Мал иелерінің вакцинациялау жөнінде құжаттары бар. 70 жыл бұрын түйнеме бойынша осы жерде эпидемия болған, соның қалдықтары қалуы мүмкін дейді министр. Естеріңізге сала кетейін, осыдан 4 күн бұрын Ақмола облысы Аршалы ауданына қарасты Ольгинка ауылында сібір жарасы таралып карантин жарияланды. Вирусты жұқтырды деген 5 адам ауруханаға жатқызылған. Қазір науқастардың жағдайы бір қалыпты, олар дәрігерлердің жіті бақылауында. Ольгинкадан ешкім еш жаққа шықпайды, карантин біткенше ол жерден ешқандай тауар да шығарылмайды. Біз енді 15 күннің ішінде осы карантиннің бойынша барлық жағдайларды жасап, емдеу жұмыстарын жүргіземіз. Содан кейін барып ашылады. Жаңағы ауыл шаруашылық өнімдері Астанаға жете ма деген жоқ. Ол жерде барлығы қазіргі жабылған, ештеңе шықпайды. Нұрсұлтанның тұрғындарының қауіпсіздігіне ешқандай себебі жоқ. Ал Қарағанды облысында концлагерге теңелген балалар орталығы бүгіннен бастап бүлдіршіндерді қабылдамайды. Сондай ақ атышулы мекемені тексеру құзырлы органдары мен мемлекеттік емес ұйымдардан арнайы топ құрылған. Тексеріс қорытындысы бойынша аталған орталық жабылып, ғимарат сатылымға шығарылады. Бұл туралы Қарағанды облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Гүлмира Қабдиева хабарлады. Оның айтуынша, балалар орталығында соңғы рет жөндеу жұмыстары 2017 жылы жүргізіліпті. Содан бері жөндеу жұмыстарына бюджеттен қаражат бөлінбеген. Естеріңізге сала кетейін, Қарағанды әкімдігінің қоғамдық кеңес мүшесі Нияз Сүндеталиев балаларды сауықтыру лагерін концлагерге теңеп, орталық санитарлық талаптарға мүлдем сай келмейді деп сынаған болатын. Одан кейін балалар орталығының директоры жұмыстан босатылды. Артынша ол әлеуметтік желі арқылы видео үндеу жолдады. Я согласна, что у нас есть проблемы в лагере. Лагерде проблемалар бар, келсемін. Мұның алдында балалар Теміртау қаласы маңындағы жазғы лагерге жіберілетін. Оның көптеген мәселелері болды. Алыс дұрыс тамақтандырмайды. Сондықтан мен өзім сұрадым бізде лагердің болуын. Өзіміздің әкімшілікпен аспаз болсын деп. Біздің алдымызда солнечный бір қолдан екіншісіне өтіп, бізге жаман кежетті. Біз оны өзіміз қалпына келтірдік. 2011 жылы бізге күрделі жөндеу 80 миллион теңге бөлінген. Ол кезде жақсы ақша болатын. Бірақ 2014 жылы су тасқыны басталды. Жоғалған альпинистер тірі, сондықтан оларды іздеу жұмыстарын тоқтатпау керек. Тянь-Шань тауындағы жеңіс шыңын бағындырып, артынша із-түссіз жоғалған экстремалдардың туыстары бүгін шұғыл баспасөз мәслихатын ұйымдастырып, осылай деп мәлімдеді. Жоғалған азаматтардың ет жақындары, ішкі істер және қорғаныс министрлігі тікұшақта бар болғаны 2 күнге бергендігінде атап өтті. Егер ертең альпинистер табылмаса, құзырлылар құтқару операциясын тоқтатпақ екен. Алайда туыстары іздеу жұмыстарын жалғастыру керек деп өтініп отыр. Күдігінен үміті басым альпинистердің туыстары олардың тірі екендіктерін айтып арнайы баспасөз жиынын ұйымдастырды. Сөздерінше құзырлы орган өкілдері Мұрат Өтепбаев пен Андрей Корнеев ертеңге дейін табылмаса, құтқару операцияларын тоқтатпақ екен. Я обращаюсь к нашему президенту. Мен президент Қасым Жомарт Тоқаевтан, ішкі істер министрінен және қорғаныс министрінен құтқару операцияларын тоқтатпауды өтініп сұраймын. Ал Мұрат Өтепбаевтың қызы Айгүл Матай құтқарушылардың іздеу жұмыстарын жалғастыруға дайын екендіктерін жеткізді. Тек басшылықтан қажетті бұйрық келмеген көрінеді. Там альпинисты сидят, да, военные наши.
Лагерде әскери альпинистер отыр. Олар іздеу жұмыстарын жалғастыруға дайын. Бірақ басшылықтан бұйрық келмейінше, олар өздігінен іздеу жұмыстарын жүргізе алмайды. Бізге ұшақ керек. Жаяу жүріп те іздеуіміз қажет. Екі-ақ күнде еш нәтиже шықпайды. Қазір төрт күн қолайлы ауа райы болады. Осы кезді барынша пайдаланып қалуымыз керек. Одан кейін ауа райы қайта бұзылады. Ал Андрей Корнеевтің жұбайы Людмила Корнеева қос альпинистің тірекендіктеріне ешбір шүбә келтірмейді. Себебі екеуде тәжірибелі маман, және оларға бұл бағыт бұрыннан таныс. Оның үстіне жеңіс шыңын бағындыру былтырғы жылдан бері жоспарда болған. Барлығы бұл жорықтарын өткен жылдың жаз айынан бері жоспарлады. Оған дейін бірнеше рет басқа да шыңдарды бағындырып келген. Андрей тәжірибелі екенін білемін. Өткені ол осындай экстремалды жағдайға бірнеше рет тап болған. Қардан үй жасап, немесе мұздықтардағы жарықтардың ішіне кіріп, паналайтындарын маған бірнеше рет айтқан еді. Қазір олардың газ баллондары және палаткалар жоқ екені анық. Бірақ олар 5000-6000 метр деңгейде жол іздеп жүрген болар. Үш альпинистің екеуі соңғы рет 16 тамызда байланысқа 6900 метр биіктікте шығып, Андрей Чичулиннің мерт болғанын айтқан. Одан кейін ешқандай ақпарат жоқ. Сегодня в 10 часов по местному времени. Аталған таушыны Қырғызстан аумағында орналасқандықтан екі күн бұрын құтқару операциясы қолға алынып, қырғыз шекарашыларынан әуе кеңістігін пайдалану рұқсат алынған. Алайда біздің құтқарушы тікұшақ қатты боранның салдарынан биікке көтеріле алмады. Бүгін жергілікті уақыт бойынша сағат 10:00-де құтқару операциясы қайта жанданды. Бортта тәжірибелі құтқарушылар баршылық. Қазіргі таңда 6000 метр биіктікке тек бір ғана Ми-8 тікұшағы көтерілді. Одан өзгесінің мүмкіндігі жоқ. Ал тепловизорлардан айтарлықтай нәтиже болмаған. Дегенмен 4 күн ішінде, яғни осы жұмаға дейін, құтқару операциясының ауқымын барынша ұлғайту керек. Әйтпесе күн райы тіпті бұзылып, жағдай мүлдем қиындай түспек. Әнуар Карбозов, Нұрлан Ақынбай, Фарай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы, Алматы. Алтай ауданына қарасты Средигорная ауылында жоғалып кеткен 1,5 жасар баланың өлі денесі өз ауласынан табылды. Бұл жайында Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті мәлім етті. Хабарламаға сәйкес 20 тамыз күні орган қызметкерлері құдықтағы суды тартып, түбін тазалау арқылы тексеру жүргізген. Қайта қараудан кейін Әлихан Талғановтың мүрдесі шыққан. Қазіргі уақытта полиция департаментінің жедел тергеу тобы тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Телеэфирде басты жаңалықтар, әрі қарай көретіндеріңіз. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын енді халықтың өзі бақылайтын болады. Баспанасынан айырылған тұрғындар аштық жариялады. Полицейлерге ала таяқтар қайтарылуы мүмкін. Жаңа көліктерді тіркеуге қою талабы өзгерді. Енді толығырақ. Азық-түлік бағасын енді халықтың өзі бақылайтын болады. Ол үшін арнайы платформа құрылады. Үкімет әлеуметтік маңызы бар тауарларды осылай қадағаламақ. Бірақ дәл қазіргі уақытта пияз, сәбіз және картоп сынды көкөністердің ақысы инфляцияны басып озған. Мұны ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің өзі Асқар Маминнің алдында мойындады. Дегенмен үкімет қателікті жоюға әзір. Ол үшін әлеуметтік маңызы бар 10 тауардың тізімін бекіткен. Тақырыпты тілшіміз Құралай Пионер тарқатсын. Доллар өсті дегенше азық-түлік бағасы шарықтады дей беріңіз. Өйткені ақштың Ресейге санкция салғаны сол еді, енді міне біздің де нарықты тағы да қымбатшылық басуда. Тіпті импортты қойып, отандық тауардың да ақысы аспандап кете барған. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің тізіміне қарағанда пияз 85%, картоп 82%, қызылша 54%, күріш 21% және ұн 20%-дан жоғары құнын өсіріп сатылып жатыр. Тіпті оларға инфляцияның өзде ілесе алмай қалған. Инфляция составила 5,4% в годовом выражении. Биылғы жылдың басынан бері инфляция 4-6% арнасында сақталып келеді. Жылдық инфляция 5,4% деңгейде. Ал 2018 жылдың шілдесінде ол 5,9% құраған. Инфляцияның өсуіне азық-түлік тауарлары едәуір ықпал етті. Мәселен, өндірушінің бағасы сәбізге 67 теңге болса, базардағы бағасы 151 теңгені құрайды. Үстеме баға 84 теңге. Біз биыл инфляцияны белгіленген межеде ұстап қалу үшін 10 түрлі тауарды анықтадық.
Үкмет бағасын бақылауға алуы тиіс 10 тауар түрі мұналар. Пияз, сәбіз, картоп, қызылша, күріш, ұн, нан, жылқы еті, қой еті және сыйыр еті. Яғни халық ең көп тұтынатын әлеуметтік маңыз бар азық түлік себетіне кіргізілген өнімдер. Әрине тізімге қарағанда Қатарда бірде-бір импорт жоқ. Соған қарап қымбаттауға да себеп жоқ дерсің, бірақ ауыл шаруашылығы министрлігі бар дейді. Баға қымбат, өйткені оның барлығын жаңа осы жерде отырғанда брифингте айтып кетті. Бізде көп нәрсе шешілу керек. Біріншіден, ол өнімнің шығарылған кейін оны бір жерде жаңа сақтау керек. Ондай сақтау базалары бізде бүгінгі күні аз. Ауыл шаруашылығы министрі ретінде бағаның көтерілгеніне негізі қуануым керек. Өйткені бұл ауыл шаруашылығы өндірушілердің табысы, олардың бәрінің кредитін қайтару керек. Ендігі жылға дайындалу керек. Ал қарапайым тұтынып отырған халық ретінде бағаның көтерілмеген әрине дұрыс. Бұл тұста министр азық-түлік бағасының қымбаттауының үш себебін атады. Бірінші, өнімді сақтайтын қойманың жеткіліксіздігі, екінші, делдалдардың көптігі, үшінші, логистикалық жеңілдіктің жоқтығы. Бірақ бұл олқылықтарды енді Бақыт Сұлтановтың басқаруымен құрылған жаңа сауда министрлігі реттеуі тиіс. Бұдырушылар деген оның сақтау қоймалары жеткіліксіз. Оны урожайды алғаны бірден нарыққа, базарға апарысы келеді. Ал сол кезде баға түсетті, сосын қыста өсіп кетеді. Өйткені нарықта не жоқ, предложение жоқты. Өйткені олар деген бірден базарға сатуға тырысып кетті. Сондықтан бұл жағынан инфрақұрылымды құру жағынан, инвестиция құю жағынан, бұл жағынан біз тиісті министрліктермен, тиісті банктермен, басқа да қаржы ұйымдармен жұмыс істейтін боламыз. Ал әзірге үкімет әлеуметтік баға саясатын тұрақтандыру үшін мынадай қадамдарға баруға әзір. Ішкі сауда ережесіне енгізілген өзгертулерге сәйкес бұдан былай көтерме саудагерлер азық түлік бағасын 15%-дан артық қымбаттатпауға міндеттеледі. Әкімдік жергілікті сауда желілеріне әлеуметтік тауар ақысын өсірмеуі үшін несиеге айналым қаражатын береді. Ең бастысы тұрақтандыру қорларының резерві құрылады. Ол үшін әлеуметтік кәсіп кәсіпкерлік корпорациялардың рәсімдері жеңілдетіледі және қойма салу ісіне инвесторлар тартылады. Оған субсидия да қарастырылған. Сондай ақ Қазақстанда азық-түлік бағасын қадағалайтын онлайн платформа құрылады. Негізгі бақылаушысы халықтың өзі болады. Құралай Пионер, Азиз Саттиев, Атамекен бизнес арнасы. Мемлекет басшысының жарлығымен Бердібек Сапарбаев премьер-министрдің орынбасары болып тағайындалды. Бұл туралы Ақорданың ресми сайтында хабарланды. Бұған дейін Бердібек Машбекұлы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне жетекшілік етті. Ал оған дейін Ақтөбе облысының әкімі болды. Сондай-ақ әр жылдары министрлер кабинетінің басшысы, Қызылорда, оңтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан облыстарының әкімі және кедендік бақылау агенттігінің төрағасы қызметтерін атқарған. Жарты күндей бос болған бұл орынға Біржан Нұрымбетов тағайындалды. Ведомствоның жаңа басшысы осыған дейін Кәсіп одақтар федерациясы төрағасының бірінші орынбасары болып еңбек еткенін айта кетейін. Ел жаңалықтарына ойсайық. Шымкентте баспаналары өртеніп кеткендер аштық жариялады. 45 пәтерлі жатақхананың тұрғындары екінші тәулік ашық аспан астында бұзылған ғимараттың орнында түнеп келеді. Бастарына қиындық түскен халық мұндай қадамға амалсыздан барған айтады. Себебі жатақхананың өртеніп кеткеніне 3 ай өтсе де шенеуніктер құрғақ уәде берумен келеді. Жаңа баспана беру былай тұрсын, құжаттары өртеніп кеткен тұрғындарға да көмектеспеген. Енді адамдар тек пәтерсіз ғана емес, бірде бір құжатсыз қалған. Шымкенттіктердің жанайқайын тілшілеріміз тыңдап қайтты. Ашық аспан астындағы жаймалар мен жастықтар және алау. Бұрынғы 45-ші пәтерлі жатақхана тұрғындары өз аулаларына осылайша орналасып алған. Себебі басқа барар жерлері жоқ. Біразы өрттен кейін бірде бір құжатсыз қалған. Үш айдан бері осындай қиын жағдайда өмір сүріп жатқанына қарамастан жергілікті шенеуніктер бос уәдемен тойдырып келеді екен.
потому что нам обещали дать. Өртенген бізге әкімдіктегілер жатахананың орнына жаңа үй салынып, әрқайсымызға пәтер берледі деп сендірген. Барлығымызбен келісім шарт түзуге уәде еткен, бірақ сөздерінде тұрмады. Біз содан бері күнделікті әкімдіктің табалдырығын тоздырдық, бірақ ондағылар ертеңде балдаумен келеді. Біз өтірік сөздерінен шаршадық. Халықтың бәрі алты айдың ішінде бітіріп береміз дегенге аналар өздері айтты да, біз бір жылдай сұрайық деді, потому что арасына майда шүйде жұмыстар болып қалуы мүмкін деді. Біз келістік мақұл деді. Бір жылдың ішінде салып береміз деді. Бір жылдың арасында сендерді кіргізіп отырғызып береміз деді. Сөйтіп айтты. Сөйтіп айтты. Сонан кейін қазіргінің өзінде де мысалға да, біз міне жерге келіп қонып атқан жеріміз, үйіміз сырттасысы да қолымызда документіміз тұрғаны, бізді ешкім мына үйді сырттастады деген қағаз берген жоқ. Халықтың шу шығарып жатқанын естіп, жатахананың орнына шенеуніктер де жетіп келді. Жұртты сабырға шақырған Абай ауданы әкімінің орынбасары Нұрлан Тілеш тіпті жаңа жатахана құрылысының жобасын көрсетті. Ондағы сызбаларға сәйкес жаңа жатаханада ортақ дәретханалар мен жуыну бөлмелері болады. Қаланың әкімі Елан Қуанышов айтақаптың приемын жасады, сөзді сіздерді қабылдайды. Қанша жұмыс барастап, барастап. Бұл енді сіздер ойламаңыздар, созып жатыр бірдеңе деп жатқан емес, өзі қабылдайтын уақыты да әр аптаның жұма күні қабылдайды. Енді сап болған едік, жарып кетті деп. Енді туалеті жоқ, ішінерсесі жоқ, қалай өмір. Жатақхананың жаңа жобасы тұрғындардың көңілінен шыға қоймады. Ашуға булыққандардың кейбірінің тіпті денсаулықтары күрт нашарлап, жедел жәрдем шақыртуға тура келді. Жұрттың дүрлігіп, наразылық танытып жатқанын естіді ме, оқиға орнына қалалық әкімдіктен бірнеше шенеунік жетті. Олар жатақхана тұрғындарын шаһар басшысымен кездесуге шақырды, бірақ оны жұма күнге ұйымдастыруды ұсынды. Бұған тұрғындар келісті. Десе де әкіммен жолықпайынша өртенген жатақхананың орнынан көшіп кетуден үзілді-кесілді бас тартты. Гүлжайын Алтынбекқызы, Виталий Зайденов, Атамекен бизнес арнасы. Жол патрульдік полициясына алатаяқты қолдануға қайтадан рұқсат берілуі мүмкін, бірақ бұрынғыдай оңды-солды сілтеп көліктерді тоқтата алмайды. Тәртіп сақшылары таяқшаларды тек белгілі бір жағдайда ғана қолдануға құқылы болмақ. Бұл ұсыныс ішкі істер министрлігі мамандарының тарапынан түссе де, полицейлер көпшіліктің арыз шағымына сүйеніп айтып отырмыз дейді. Мәселені тілшіміз Жалғас Зейнолла зерттеп көрді. Эй, лейтенант, так жезл уже отменили. А как же я буду останавливать? Таяқ деген ескінің жұрнағы, дамыған елдер бұдан баяғыда бас тартқан. Дәл осылай деп ішкі істер министрлігі 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап ала таяқты алып тастаған. Енді қайтадан рұқсат берілсін деп өтініш білдіруде. Бұл ретте 7 рет өлшеп 1 рет кескеннің орнына 1 рет кесіп 100 рет жөндейтін біздікілер 2 жыл бұрын мұны неге ескермеді деген ой келеді. Азаматтардан келіп түскен өтініштерге байланысты жол жүрісі қатысушылары тарапынан жол жүрісін реттейтін полиция қызметкерлерін іс-әрекеттерін дұрыс қабылдау үшін таяқшыларды қолдану қажеттілігі туындады. Ең алдымен жол жүрісін реттейтін полиция қызметкерлерін белгілері кешкі уақыттарда, яғни ымырт түскен кезде, түнгі уақыттарда нашар көрінетін болғандықтан таяқшыларды қайтару ұсынылып отыр. Оққанымыздай, бұл тәртіп сақшылары таяқты сілтей салып, көлікті тоқтатуға құқылы болады деген сөз емес. Жолдағы реттеуші полицейлерде ғана болады. Себебі тәртіп сақшысын байқамай қалып, қағып кеткен жағдайлар бір емес бірнеше рет болған екен. Таяқшылар алынып тасталғаннан кезден бастап, жол жүрісін реттеу кезінде полиция қызметкерлерінің көліктік қағып кетуінің 5 фактісі бар. Олар тәуліктің кешке және түнгі уақыттарын орын алып отыр. Бұл ұсыныс көпшіліктің сұранысынан кейін болды дегенді естігесін, рас өтірігін тексермекке халықтың пікірін білдік. Енді гаишниктерге жезілмен қолданған ыңғайлы деп ойлаймын. Қолмен тоқтатқан кезде онша байқай бермейді. Мен ойымша көп айырмашылығы жоқ ода. Жезілмен, жезілсіз. Жезілмен де ыңғайлы болады, конечно. Әрине, полицияның сотрудникі жезілмен тұрса, бәрі көріп тұрады. Ойлаймын, енді ол керек нәрсе. Түр түсі көп мәрте өзгергенімен, ала таяқ деген атауына сызат түспеген затты полицейлерге қайтадан беру оңды ма, жоқ па, оны біздің елдің әдетіне айналғандай тек тәжірибеден білеміз. Жолдағы қауіпсіздікке оң әсері болса, бұған да құбағып. Әзірге бұл ешқандай құжатпен бекітілмеген ұсыныс қана. Жалғас Сенулла, Темірлан Нұртаза, Атамекен бизнес арнасы.
Енді су жаңа көлік алғандар, оны рәсімдеу үшін алысқа сабылмай-ақ автодүкенің ішінде тіркеуіне болады. Тамызда іске қосылған жоба туралы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясынан белгілі болды. Көпшілік мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына бармас үшін автосалонда мемлекеттік корпорацияның бір қызметкері отырады. Ал көліктің техникалық құжаты мен тіркеу нөмірі дайын болғанда оны автодүкенге курьер жеткізіп береді. Әзірге елорда тұрғындары үшін ғана қолжетімді бұл жоба алдағы уақытта Алматы облысының Талғар ауданында іске қосылмақ. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсылықта жолығайық.